Армысыздар, Алаутилер арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мұхтагүл Тәжімұханова. Келесі жылға Қостанай облысының бюджеті 314 миллиард теңгені құрайды. Облыстық мәслихаттың депутаттары бұл қаржыны жұмсалу жоспарын мақұлдады. Қаражаттың көп бөлігі шамамен 48 миллиард теңге білім беруге, содан кейін ауыл шаруашылығы, орман шаруашылығы, жер қатынастары және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы салаларына жұмсалады. Жалпы 2020 жылға арналған облыстық бюджет 313 миллиард теңгеден астам қаржыны құрайды. Бұл ағымдағы жылғы бюджеттен 11% жоғары. Оның ішінде 140 миллиард теңге республикалық бюджеттен субвенциялар, тағы 75 миллиард теңге мемлекеттік қазынадан аударымдар мен несиелер. Тек 100 миллиард теңге бұл Қостанай облысы өз бетінше табуды жоспарлап отыр. Облыстық мәслихаттың депутаттары бұл қаражаттың қайда жұмсалатынына бір ауыздан дауыс берді. Сонымен білім беру саласындағы шығындар 2 есеге артып 48 миллиард теңгеден астам қаржыны құрайды. Өсім мұғалімдердің жалақысын 25%, және республикалық бюджеттен білім беру нысандарын ағымдағы күрделі жөндеу және материалдық техникалық жарақтандыруға 4 миллиард теңгеден астам қаражат бөлуге байланысты. Оның ішінде 399 миллион теңге оқу ғимараттары мен 32 мектеп білім беру ұйымдары үшін компьютерлер, зертханалар мен бағдарламалық өнімдерді сатып алуға 300 миллион теңге, дейді облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасы басшысының орынбасары Жанна Шаймарданова. Бюджеттен сонымен қатар орта және мектепке дейінгі білім беру ұйымдары үшін бейнекамералар сатып алу қарастырылған. Бұл үшін мемлекет қазынасы 187 миллион теңгеге шығындалады. 5 мектеп пен индустриалды педагогикалық колледжді күрделі жөндеуден өткізуге 1,5 миллиард теңге. Денсаулық сақтау саласына 5,3 миллиард теңге бөлінеді. Оның 1,4 миллиард теңгесі медициналық ұйымдарға шығындарын өтеуге жіберіледі. 279 миллион теңге СПИДтің алдын алу шараларын жүзеге асыруға. 70 миллион теңгеге Қостанай, Алтынсарин және Қостанай аудандарында денсаулық сақтау нысандарының құрылысы жобалық сметалық құжаттарын әзірлейді. Мысалы, Затабол ауылындағы жаңа ауруханаға, Ақша Лисаков ауруханасына патологиялық бөлімшені жөндеуге кетеді. Әлеуметтік қорғау саласындағы шығындар 8 миллиард теңге шегінде анықталды, және ол ақша 13 бағынысты мектеп интернаттарды ұстауға бағытталады. Халықтың әлеуметтік осал топтарын қолдауға 2,3 миллиард теңге бөлу жоспарлануда. Оның ішінде жаңа форматтағы мемлекеттік атаулы көмек пен балаларға әлеуметтік пакет төлеуге 1,1 миллиард теңге. Жастарға және аз қамтылған отбасыларға жобаларды іске асыруға, жаңа бизнесті жүргізуге, мемлекеттік гранттар беруге 369 миллион теңге. Мүгедектерді міндетті гигиеналық құралдармен қамтамасыз етуге 377 миллион теңге. Жастар практикасы мен жалақыны субсидиялауға 482 миллион теңге, дейді Жанна Шаймарданова. Тұрғын үй құрылысына және инженерлік коммуникацияларға 19,5 миллиард теңге. Көлік инфрақұрылымына 32 миллиард теңге қарастырылған. Бұл ағымдағы жылмен салыстырғанда 11,6 миллиард теңгеге артық. Қорғаныс және құқық қорғау қызметіне 10 миллиард теңге. Төтенше жағдайлар департаменті мен оған қарасты мемлекеттік мекемелерді материалдық техникалық жарақтандыруға 401 миллион теңге бөлу жоспарлануда. Бұл ағымдағы жылға арналған қаржыландыру көлемінен 58,2% артық. Оның ішінде арнайы көлік құралдарын сатып алуға 242 миллион теңге. Өрт баспалтақтары, өрт сөндіру машиналары, апатты құтқару машиналары, арнайы құрал жабдықтар, киім-кешек, өрт сөндірушілердің жауынгерлік киімдеріне 140 миллион теңге бөлінеді, дейді Жанна Шаймарданова. 38,8 миллиард теңге ауыл шаруашылығы, орман шаруашылығы, жер қатынастары, қоршаған ортаны қорғау және жануарлар дүниесі салаларына бөлінеді. Мәдениет пен спортқа 11,5 миллиард теңге қарастырылған. Мысалы, 29 миллион теңгеге Сурд олимпиадалық ойындардың қола жүлдегерлеріне баспана сатып алу жоспарланған. Сонымен қатар сарапшылар бұл тек негізгі макроэкономикалық көрсеткіштердің болжамына негізделген бюджет жобасы екенін және бұл базалық зейнетақы төлемінің мөлшеріне, ең төменгі зейнетақы мен айлық есептік көрсеткішке қатысты екенін айтады. Алдағы уақытта Қостанай облысындағы кейбір жолдар ақылы болады. Себебі Батыс Европа, Батыс Қытай транзиттік дәлізі біздің аймақ арқылы өтеді. Бірақ бұған дейін жолдарда ауқымды жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Сондай-ақ келесі жылы Қазавтожол Қостанай филиалы жоспарлағандай Қызылорда мен Шымкент қалаларына тікелей шығуды қамтамасыз ететін арқалықта көпір салу жоспарлануда. Биылғы жылы Қазавтожол акционерлік қоғамының Қостанай филиалы 9,4 миллиард теңгеге жол жөндеу жұмыстарын жүргізді. Ірі жобалардың ішінде өтпелі жобалар да бар. Мәселен, биыл Денисов ауданынан Қостанайға дейінгі 48 шақырым жолды жөндеу басталды. Алғашында жұмысты 2021 жылы аяқтау жоспарланған болатын, бірақ мердігер жолдың жартысын жөндеп үлгерді. Андрей Горваттың айтуынша, олар жолдың бір бөлігін 2020 жылы ашады. Содан кейін жөндеу басқа аудандарда басталады. Әзірге олар мемлекеттік сараптамада.
Тобылдан Кустанайға, және Рудныйдан Кустанайға дейін 5 шақырым. Аят көпірі бойынша, ол кеңейеді, бірақ айналма жол болмайды. Таран арқылы айналма жол болмайды. Бұл 46 шақырымдық жол. Транзитті көліктің ыңғайлылығы үшін, сонымен қатар Кустанай облысының тұрғындары үшін біз кері қозғалыс жасаймыз, дейді Қазавтожол акционерлік қоғамы Кустанай филиалының директоры Андрей Горват. Яғни жөндеу алдымен жолдың бір жағында, содан кейін екінші жағында жүргізіледі. Келесі жылдың ақпан айында Таран ауданынан Рудныйға дейін бұрылуға 19 километр жол сараптамада болады. Қазавтожол жол жұмыстары маусымы басталған кезде, бұл жерде мердігерлер анықталып жұмыс басталады деп сендірді. Бірақ басты жоба арқалық көпірінің құрылысы болмақ. Кеңес заманында бұл көпірде жөндеу екі рет басталып, екі мәрте аяқталмады. Осыған байланысты көктемде қозғалу қиын болды. Ал күзде бұл бағытта тіпті ешқандай қозғалыс болмады. Қазір арқалықта келісім шарттар жасалуда. Келесі жылы біз оны бастаймыз. Дәлірек айтсақ, қыста бастағымыз келеді, дейді Андрей Горват. Көпір құрылысының нақты қанша уақытқа созылатыны әлі белгісіз. Алайда ол аяқталғаннан кейін Қызылорда мен Шымкент қалаларына тікелей қатынас ашылады. Сонымен қатар қазір республика бойынша 11 мың шақырымға ақылы жолдарды енгізу мәселесі пысықталуда. Бұл батыс Европа, батыс Қытай халықаралық транзиттік дәлізі. Ол біздің аймақ арқылы өтеді. Қостанайлық Қазавтожол қазірдің өзінде біздің өңір үшін жобалық құжаттаманы әзірлеуде. Алдағы екі жылда Қостанай облысында 400 шақырым жол салынады деп жоспарлануда. Бірақ бұған дейін 9 мердігер күрделі жөндеуден өткізеді. Бүгінгі таңда 7 жоба сараптамадан өтуде, қарастырылып жатыр және ақпан айында сараптамадан шығарылады. Амангелді ауданында жолдар күрделі жөндеуден өткендіктен және орта есеппен зерттеу жұмыстарын қайта тексеруге тура келді, дейді Андрей Горват. Сараптамадан өтуге дайын тағы бір жоба бұл Торғай кентінің маңындағы жол учаскесі. Наурызда тексерудің барлық процедуралары аяқталып, үкімет қаржыландыру мәселесін қарастырады. Несиені төлеу кезінде қиындықтар туындаса не істеу керек? Ұлттық банктің өкілдері мұндай жағдайларда себептерін түсіндіріп, төлемді кейінге қалдыруды сұрап, банкке дереу өтініш жазуды ұсынады. Мамандардың айтуынша, көп жағдайда банк жеңілдіктер жасауға дайын, өйткені проблемалық несиелер олар үшін тиімсіз. Қазақстандықтар несиені көптеп алуда. Мәселен, қазіргі таңда тек Қостанай облысының тұрғындары 37 миллиард теңгеден астам қарыз алған. Оның ішінде 17 миллиард теңгеден астамы мерзім өткен. Адамдар қиын қаржылық жағдайға тап болған кезде оны қайтару бойынша міндеттемелерді орындай алмайды. Қарыз алушының өміріндегі мұндай жағдайлар мерзім өткен берешектерге, өсімпұлдарға және несие тарихының бұзылуына әкеледі. Несиені төлей алмаған мұндай клиент өзінің қарызгерін немесе кепілгерін тығырыққа тірейді. Қазақстандықтар несиені көптеп алуда. Мәселен, қазір тек Қостанай облысының тұрғындары 37 миллиард теңгеден астам қарыз алған. Оның ішінде 17 миллиард теңгеден астамы мерзімі өткен. Адамдар қиын қаржылық жағдайға тап болған кезде оны қайтару бойынша міндеттемелерді орындай алмайды. Қарыз алушының өміріндегі мұндай жағдайлар мерзімі өткен берешектерге, өсімпұлдарға және несие тарихының бұзылуына әкеледі. Несиені төлей алмаған мұндай клиент өзінің қарызгерін немесе кепілгерін тығырыққа тірейді. Бірақ Ұлттық банктің қызметкерлері атап кеткендей, одан шығудың жолы бар. Егер сіз келесі төлемді жасамаған болсаңыз, онда банктен жасырынбаңыз. Барып, онымен келіссөздер жүргізуіңіз керек. Көптеген адамдарда қазір төлемдермен байланысты проблемалар туындайды, және себептері әртүрлі болуы мүмкін. Жұмыстан шығып қалу, ақшасы жоқтық, тағы басқа. Ал егер қарыз алушы несиесін төлей алмаса, алдымен жасау керек нәрсе жасырынбай банкке барып, жағдайыңызды айтып, пайыздық мөлшерлемені төмендетіп, несие валютасын өзгертіп, негізгі қарызды, пайыздарды кейінге қалдыру төлемі, қарызды өтеу тәсілін өзгертіп, немесе қарызды өтеудің күнін ауыстырып, шарттың қолданылу мерзімін өзгертіп, мерзімі өткен қарызды кешіруді өтіну қажет, дейді Ұлттық банктің Қостанай облыстық филиалының бас маманы Самрат Едіресов. Айта кету керек, сіз кешіктіруді күтпей-ақ банкке жүгіне аласыз. Неғұрлым мұндай өтініш тезірек жазылған болса, қаржы реттеушісінің айтуынша сіз екі тарапқа да сәйкес келетін жолды неғұрлым тезірек таңдай аласыз. Сонымен қатар банкке уақытылы жүгіну оң несиелік тарихты сақтап қана қоймайды. Сонымен бірге банктің сәрекеттері сотта дауласқан жағдайда қарыз алушының дер кезіндегі байланысқа шығуы оның пайдасына шешілуі мүмкін. Банктер қазір икемді клиенттерге күдіктене қарайды, өйткені көпшілігінде несиелік мәселелер бар. Қазір уақытта банктер клиентке қарай икемделуі керек. Банк өз кезегінде 15 күнтізбелік күн ішінде клиентке жауап беріп, немесе оның талабымен келісіп, немесе клиентке өздерінің ұсынысы туралы хабарлайды, немесе клиенттің өтінішінен бас тартады, дейді Ұлттық банктің Қостанай филиалының бас маманы Самрат Едіресов. Мұндай жағдайда банк жеке қарастырады.
бірақ егер банкпен байланыс болмаса, міндеттемелерді орындауда кідіріс болса, кешіктірілген күннен бастап, 30 күнтізбелік күннен кешіктірмей банк клиентке қарызды қайтару қажеттілігі туралы хабарлайды. Егер ескертулер көмектеспесе, онда банк коллекторлық агенттігін тартуға құқылы. Коллекторлық ұйым бұл белгілі ұйым. Ол заңға бағынады. Заңда коллекторлық агенттіктің не істемеуі тиістігі нақты жазылған. Өзара әрекеттесетін адамның ар-намысына, қадір-қасиетіне және іскерлік беделіне нұқсан келтіретін ақпаратты тарату. Немесе осы адамның мүдделеріне мүліктік залал келтіру мүмкін ақпаратты ашу. Адамның құқықтары мен бостандықтарына қол сұғатын заңсыз әрекеттер жасауға тыйым салынады, дейді ұлттық банктің Қостанай филиалының маманы Самрат Идресов. Содан кейін санкцияларды күшейту басталады. Адам басқа банктен несие ала алмайды. Егер несие кепілге қойылса, сот арқылы немесе сотқа дейінгі тәртіпте кепіл мүлкін сатуға болады. Несие беруші банк төлем талабында бере алады. Бірақ келісім шартта қарастырылған жағдайда ғана. Банктік шоттан борышкердің жалақысынан ұстап қалуға болады. Бұл жағдайда жеке тұлғаның ағымдағы шотында сақталатын сома ең төменгі күнкөріс мөлшерінен аспауы керек. Биыл бұл шамамен 30 мың теңгені құрайды. Сонымен қатар борышкерлер сот орындаушысының бұйрығымен елден шыға алмайды. Қазір жарнамаға кезек береміз, сосын хабарымыз ары қарай да жалғасатын болады.